Қайырлы күн, YouTube арнамның тұрақты көрермендері. Бүгін өте дәмді әрі қамыры жіпшік қабыл пышатын пирожки дайындаймыз. Ең алдымен қамырына жылы су, қант және де тұзды саламыз. Содан соң сұйық майымызды құйып араластырамыз. Және де алдын ала ұнды еліктен өткізіп дайындап алдым. Аз-аздан қоса отырып, алдымен араластырамыз. Және де жұмсақ қылып қамыр илейміз. Қамыр өте жіп жұмсақ болып шығады, ешқандай да қолға жабыспайды. Қамырын даярлап болған соң, бетін пешевой пленкімен жауып, ішіне салмасын дайындағанша, бөлме температурасына қалдырамыз. Салмасын дайындау үшін ең алдымен сәбізді осылай үткіштен өткізіп аламыз. Содан соң келесі кезекте 40 қабатты ұсақтап турап аламыз. Шұқалап ұсақтап турасаңыздар, піскенде жұмсарып шығатын болады. Қабатымыз дайын және де ішіне жуасын тұраламыз. Салмасын барлығын даярлап болған соң табамызды отқа қоямыз және де үстіне сұйық майымызды құйып, сұйық майын қыздырып алдымен, содан соң жуасын салып, араластырып отырамыз. Және де қалған сәбізін содан соң 40 қабатта саламыз. Дәміне байланысты тұз және де қара бұрыш саламыз. Жақсылап араластырып аламыз. Осы 40 қабатымыз сарғайып, әдемі түске ене бастаған кезінде үстіне суын құйып, бетіне қақпағын жауып, сәл жұмсарғанша пісіріп алатын боламыз. Міне салмаста даярланып қалды. Содан соң қамырымызды алып, алдымен ұзындау етіп қолымызбен илейміз. Және де қамырды бірнеше бөліктерге бөлеміз. Қалауларыңызға байланысты бөлсеңіздер болады, мен
грамм мен ұлши отырып, 28 немесе 30 граммда бөліп алатын боламын. Және де бұл пирожкидің ерекшелігі сол, қамыры өте шипшықа болып жайылады. Сол кезде сондай қытырлақ болып шығады. Осылай бір бөлігіне салып аламыз, салмасын, содан соң бетін жауып, жай қарапайым жолмен жауып шығамыз. Барлық қамырымызды дәл солай дайындаймыз. Міне барлығын даярлап алдым, және де қалыпқа орналастырдым. Содан соң үстіне жұмыртқан сарысы, және де аздап сүтті құйып алып, осылай үстінен сарғылт қылып жағып шығамыз. Содан соң қалауларыңыз бойынша күнжут сепсеңіздер де, сеппесеңіздер де болады, немесе мак себуге болады. Және де алдын ала пешімізді 180 градусқа қыздырып қоямыз. 20-25 минуттай пеште пісіреміз. Міне пирожкилер де дайын болды. Өте әдемі түрі, және де қамыры өте жұқа. Салмасы көп, сондай бір тойымды, дәмді болып шықты. Видеоны соңына дейін көріп шыққандарыңызға көп-көп рахмет.